Сәлем достар, бүгінгі видеода 10 күннің ішінде, яғни ұбт-ға 10 күн қалғанда қалай ұбт-ға дайындалуға болады. Осы сұрақты видеода ашып беретін боламын. Видеоны соңына дейін көріңіз, сізге бұл ақпарат точно пайдалы болады. Құрметті достар, енді бірінші мәселе, қалай біз 10 күн қалған кезде, яғни 10 күн қалды, қалай дайындықты бастаймыз, неден бастаймыз, не істейміз, не қыламыз. Енді ең бірінші қателік ол барлығына үлгеремін деп ойлау. Құрметті оқушылар, 10 күн қалған кезде барлығына үлгеремін деп вообще ойламаңыздар. Себебі сіз 9 ай, 1 жыл бойы оқымаған нәрсені 10 күнде ол никак. Сіз бірінші білетін тақырыпты қайталауыңыз керек. Яғни қазір блокнотты ашыңыз, бірінші мен былай істеймін. Бірінші мен білетін тақырыптарымның барлығын қайталаймын деп өзіңізге мақсат қойыңыз. Яғни сіз осы уақытқа дейін қандай тақырыптарды өттіңіз, соның барлығын бір-бір қарап шығуыңыз керек. Одан кейінгі мәселе оқушылар, негізгі 3 стратегияны құру керек. Біріншісін айтамын. Бізде біріншісі жиі кездесетін тақырыптарға дайындалу. Яғни сіздерде спецификация бар. Әр пәннен тест-центр өзі бекітіп қойды. Сайтына кіріп, спецификациясын қарайтын болсаңыздар, әр пәннен уже ең керекті дайындалуға уже тақырыптар бар. Ең келетін, точно 100% келетін, сол тақырыптарға дайындалу керек. Сол тақырыптарға 100% дайын болғаннан кейін, уже екінші стратегия практикамен тест шешуді көбейту. Яғни сіз практиканы көбейтуіңіз керек, және де пробныйларды көп талдауыңыз керек. Прям күніне 1-2 нұсқа, кемі күніне 1-2 нұсқаны талдап бітіріп отыруыңыз керек. Для галочка емес, кәдімгі от и до талдап тастауыңыз керек. Сіз білмейтін нәрсе қалмау керек ана нұсқаның ішінде. Келесі мәселе оқушылар, уақытты дұрыс басқару техникасы. Помодоро дейтін әдісті барлықтарыңыз білетін шығарсыздар. 25-5 техникасы. Яғни, құрметті оқушылар, 25 минут оқисыз, 5 минут дұрыс TikTok, Instagram, бір нәрсе көріп кетесіз. Ол 5 минутте 1 сағатқа кетудің қажет жоқ. Яғни 25 минут нақты оқисыз, конкретно бүкіл фокустың бәрі оқуда болады, 5 минут демалып аласыз. Себебі ғалымдар зерттеген адамның миы 25 минут уақытты жақсы қабылдайды. Яғни алғашқы 25 минутында өте жақсы қабылдайды. Ал қалған 5 минутында ол адам уже кері кетеді. Яғни қалған минуттарда уже наоборот информацияны қабылдамай бастайды. Сондықтан, құрметті оқушылар, 25 минут оқыңыз, 5 минут демалыңыз. 25 минут оқыңыз, 5 минут турникке тартып қойыңыз. 25 минут оқыңыз, 5 минут ұйықтап келіңіз. 25 минут оқыңыз, 5 минут настольный теннис ойнап қойыңыз. Өзіңіздің хоббиіңізбен айналысыңыз. Музыка тыңдаңыз, музыка айтыңыз, ән айтыңыз, билеңіз. Келесі мәселе оқушылар, жалпы бір күндік уақытты қалай жоспарлауымыз керек. Таңғы сіздер 6-да, 7-де уже ертерек тұру керек. Яғни 6-да, 5-де тұрып, уже сабақ оқып, әбетте 1 сағат ұйықтап алу керек. 1 сағат ұйықтағаннан кейін уже қайттан бастау керек. Бұл әдістің, тәсілдің сіздерге көмегін айтайын. Бір күніңіз 2 күн сияқты болып өтеді. Яғни, егер де сіз азанда 5-де тұрсаңыз, ойлаңызшы, сағат 5-де тұрдыңыз да қойсайым, сағат 1-ге дейін оқыңыз. 8 сағат, ойлаңызшы, 8 сағат оқыдыңыз. Арасында мақұл тамақ іш, былай жүр, демал, 2 сағатын сондай мен өткіші, 6 сағат сен оқыдың. Прикинь, әбетке дейін 6 сағат оқытсаның. Одан кейін 1-ден бастап 2-ге дейін ұйықтап алып, 2-ден бастап 2:30-3-ге дейін жуынып, шайынып, демалып, өз-өзіңе келіп реттеліп алып, 3-ден бастап, сағат 15:00-ден бастап, кешкі 10-ға дейін оқыш, 8 сағат. Мақұл арасында 2 сағат ужин іш, 6 сағат. 12 сағат уже нақты уақыт сенде шығып тұр. 12 сағат, яғни бір күнде сен, бір күніңді 2 күн қып осындай эффективны өткізсең болады. Яғни 12 сағат бойы осылай эффективны дайындалған адамның прям нәтижесі мощный болады, мен сіздерге дейін. Өйткені мен өзімде 133 бал алған кезде тура осы техникамен дайындалдым. Келесі мәселе оқушылар, жалпы өз-өзіңізге кешке есеп берулеріңіз керек. Яғни бүгін мен не істедім, не қылдым, қандай әрекет жасадым деген сияқты сұрақ өз-өздеріңізге қойыңыз керек. Енді оқушылар, сіздерде 1,5-2-3 ай уақыт қалды. Сол 1,5-2-3 айдың ішінде сіздер не істеулеріңіз керек?
стресске түспеулеріңіз керек. Сосын қыдырайық, жүріп қайтайық, соңғы жылымыз, қуайық деген сияқты нәрселер достарыңыздан келуі мүмкін, и ол нәрселерге жоқ деп айта алу керек. Ең маңызды мәселе осы. Құрметті оқушылар, видео пайдалы болса төменге комментарийге жазып, сұрақтарыңыз болса қойып кетіңіздер. Мен әрқайсыңызға жауап беруге тырысамын. Төменге лайк басып, осы каналға қолдау білдіріп, подписаться кнопкасын басып кетіңіздер. Бізде 98% осыны көретін көрермендеріміздің 98%-ы без подписки көреді екен. Лучше басып, подписаться кнопкасын басыңыз, и күнделікті сізге максимально пайдалы болуға тырысамыз. Ал, құрметті оқушылар, көріскенше күн жақсы, сау болыңыздар демей тұрып, мен өз-өзімді таныстырып жіберейін. Менің есімім Азамат, осы математика саласының 4 жылдық экспертпін. Жалпы онлайн-офлайн курстарым бар. Егер де онлайн курсты сіз көргің келеді десеңіз, алғашқы сабақ тегін, төменге WhatsApp-қа жазыңыз, тегін сабақты сізге жіберетін боламын. Жақсы, сау болыңыз, кездескенше.